Assalamu alaikum kadimen Kazak ela. Biz osu tamız ayının 12'si günü, yani 2022 yılın tamız ayının 12'si günü Atajut Partiyası'na müşe kabıldaudu bastap ketken bolatınbız. Şimdi onun altında barlıktarınız estigen bolarsızdır. Osu 2022 yılın mamır ayının 12'si günü biz partiya bolmaqbız dep jarılagan bolatınbız. Bunun barlığı bizdin partiya bolumuzga partiya kuramız dep şeşim kabıldaganımızga ne sebep bolganın tağı da kısqaça aytıp keteyin. Bunu da osı günge deyin de talay aytılgan bolatın. Biz talay jıldan beri tirkelmegen uyum bolup, Atajut degen uyum bolup Kıtaydın kırgınına uşıragan kandas bawırlarımızda, kazaktarda jäne Türktekti töbür tuskandarımızda kutkaru üşin jumıs degen bolatınbız. Jäne ol jumısımız nätijesiz bolgan jok, bir talay tabıstarga jettik. Talay mıngdagan adamdar Kıtaydın temir şengelinen kutuldu. Kıtayga osu adam hukuktan örüskül buzgan üşin de talay sanksiya salınıp Kıtay milyardtagan dolar şıkımga battı. Дегенмен биз осылай Кытаймен айқасып жүрген кезде бізге талай кедергі жасап, Кытайдың ымы менен, Кытайдың тапсырмасы менен бізді талай соттамақшы болған, ісімізді тоқтатпақшы болған қазақ билігіне біз кешіріммен қараған болатынбыз. Және өзіміздің адам құқықтарын қорғау әрекетімізді жалғастыра береміз деп ойлаған болатынбыз. Бірақ та осы 2022 жылдың басындағы Қаңтар айы кезінде бейбіт шеруге шыққан халықты террористер деп жала жауып, кез келген жерде атып тастаңдар деген бұйрықпенен қаншама мыңдаған адамдар атылып кетті. Қаншама мыңдаған адам түрмелерде азапталып өлтірілді. Қаншама мыңдаған адам баласыз жетім қалды, қаншама әйел жесір қалды. Тоқаев айтқандай, ешқайдан 20 мың террорист келген жоқ. Ол таптаза жала болатын. Егер 20 мың террорист келгенде, онда тасталқан шығар еді. Орыстың бірнеше мың әскері біздің әскер оған қарсы тұра алмас еді. Көрдік қой, орыстың әскерінің шамасы қаншалық екенін. Украинада қырылып жатыр ғой. Ал террористер болса, олар сайланып келген болар еді. Олардың қарулары да заманауи қару болар еді. Олар біраз нәрсені бүлдірер еді. Ал қолында сынық темір жоқ, өздерінің құқығын қорғалуын талап етіп шыққан бейбіт халыққа өздері арандатушыларды жібере отырып, жала жауып отырып, қазақ халқына террористер деп жала жапты. Және қазақ халқын ерекше бір қырғынға ұшыратты. Осындай ауыр жағдайды көргеннен кейін біз осы Қазақстандағы жағдай оңалмай, Қазақстан демократия жолға түспей, біздің ісіміздің соңғы нәтижеге жету мүмкін емес екенін түсіндік. Және содан бастап біз осы Қазақстандағы саясатқа белсене араласамыз деп шешім қабылдадық, және содан бастап араластық. Біздің қыста Қаңтар қырғын зерттеу орталығы деген ұйымменен бірге бүкіл мемлекетті аралап, әр осындай қырғын болған қалада адамдармен жолығып, зардап шеккен адамдармен тікелей әңгімелесіп, олардың айғақтарын видеоларға түсіріп, ежелгі тілге аударып, халықаралық адам құқықтарын қорғау ұйымдарына жібердік. Біз осыған дейін Шығыс Түркістандағы қазақтардың құқығын қорғау жолындағы біздің тәжірибемізді өкінішке орай осы Қазақстанда қолдануға тиісті болдық. Және осы Қазақстандағы Қазақстан деген мемлекетті құрап отырған қазақ халқының көзі ашылмай, қазақ халқының жағдайы жақсармай, мемлекетіміз күшейіп көлденбей, мемлекетіміз заң үстемдік құрған мемлекетке айланбай тұрып, біз шетелдегі қандастарымызға көмек береміз дегеніміз ол іске аспайтын шаруа екен. Олар бір қиындыққа ұшыраған кезде, мейлі Қытайдағы болсын, мейлі басқа жақын шетелдегі қандас бауырларымыз егер де бір жағдайға тап болатын болса, оларға көмектесеміз дегеніміз бекер сөз екен. Сондықтан
biz osu Kazakstan'dağı sayısı jağdaydı jaqsartuğa osu Kazakstan'da demokratik yolga jetilüü üçin Atajurt degen partiya kurudu uyğardık jana soğan sonun jumısın jürgüzge belsene kirisip kettik. Hazır bizden olsa Atajurt degen partiyaga müşe kabıldaymız deyip otağanımızda bizden sol kağıntardan keyingi şeşimlerimizge baylanıstı. Yani biz Atajurt degen partiya bulamız. Biz Kazak halkın kukun korkuşumuz. Bodan keyin osu Kazakstan'dağı milyondağın halkın kukun korkayımız. Onun kukun korkağında erine zanğa süyene oturup osu zan boyunca bükül azamattarın kukuğu ten. Yani ol konstitüsiyemen korkalı gerek degen zan boyunca biz öz azamattarımızın kukun korkayımız. Yani elde, elde sayısı jüyesin özgürtük öküste alamız. Yani özgürtemiz. Қазіргі президенттік жүйе халыққа қандай алапат апат әкелгенін барлығымыз көріп отырмыз. Президенттер өздерінің патша тіпті өздерінің құдай сезініп кетті. Олар өздерінің қарапайым пенде екенін ұмытты. Сондықтан бірінші мәселе біздің конституциямызды 93 жылғы конституциямызды қалпына келтірумен бірге біздің саяси қазіргі жүйемізді де өзгерту, басқару жүйесін де өзгерту. Яғни парламенттік президенттік емес парламенттік жүйеге ауысу арқылы парламент ең жоғарғы заң шығару ұйымы және жалғыз ғана заң шығару ұйым болып бекітілу керек. Және парламент бір палаталы болады. Қазіргіде екі палаталы емес. Сонымен бірге премьер-министр ең жоғарғы атқарушы билік болады. Яғни премьер-министр осы заңдарды парламент қабылдаған заңдарды іске асырушы. Және премьер-министр сайланып отырады, халық сайлайды. Сонымен бірге біз мемлекеттің әр саласында, оның ішінде денсаулық сақтау саласында болсын, ауыл шаруашылығы саласында, әскери салада, ішкі және сыртқы саясат, оның ішінде дипломатия бар, барлығында да. Сонымен бірге діндей басқару, дін жөніндегі заңдарында барлығына да түбегейлі өзгерістер енгіземіз. Оның барлығын мен қазір айтып отырмаймын. Біздің өзіміздің партияның бағдарламасы бар. Ол өте ұзақ. Оның барлығын әрқайсы тармақ-тармаққа бөлініп айтылған ол жерде. Мен қазір оны айтсам өте көп уақыт кетеді. Сондықтан кейбір маңызды мәселелерді ғана айтып кетемін. Жаңағы парламенттік жүйеден басқа біздің қазіргі қоғамымызға орасан қатер төндіріп тұрған діндей саясат мәселесі жөнінде. Біздің Атажұрт партиясының ұстанымы бойынша дәстүрлі діндерге құрмет етіледі. Азаматтардың діни сенім бостандығына құрмет етіледі. Ал енді әрқандай формадағы секталарға қатаң тыйым салынады. Секталардың жұмысы заңмен қатаң түрде шектеледі. Осы секталарға секталарды таратуға әрекет еткен, секталарды қаржыландырған, қандай да бір секталарға жағдай жасаған адамдардың барлығы да заңмен қатаң жазаланады. Себебі біз көріп отырмыз, қазіргі дүниенің түкпір-түкпірінен пана таппай қашып бізге келген секталар елімізге қазір қандай лаңсалып жатқанын көзіміз көріп отыр. Қаңтар қырғыны кезінде де секталардың қатысы бар, мен оны кесіп айта аламын. Сондықтан азаматтардың дәстүрлі діни сенімін қорғай отырып, дәстүрлі дін сенімін қорғады деген сөз дәстүрлі дінді ұстанатын азаматтардың діни сенім бостандығы. Дінге сене отырып ол мемлекеттің қай саласында жұмыс істеуіне де рұқсат. Және ол сол дәстүрлі дінге сенген үшін ешқандай шектеуге, қақпайға, кемсітуге ұшырамау керек. Бұл заңмен қорғалу керек, заңмен бекітілу керек. Ал енді секталарға қатысты әңгіме басқа. Секталарды міне Назарбаевтың Тоқаев жүйесі әдейі оларды осы халықты сансаққа бөліп, біріне бірін қайрап салу үшін, біріне бірін айдап салу үшін пайдаланды. Өзінің жеке мүддесіне пайдалану үшін секторлардың жұмыс істеуіне рұқсат берді, тіпті оларды қаржыландырып, оларға дем беріп отырды. Ал секторлардың күшейгені соншалықты, қазір біздің мемлекеттік басқару жүйемізге дейін қол созып,
Bizim halkımızda mı ne olsun day? Kırgın kapşıratıp yerde alasapranga orundurdu. Sonuctan ben erikşe böyle jarıp olsa dinin isyanın meselesi yönünde toktalıp oturganım olsa. Yani de sırtkı sayısatta biz kez gelgen memleketpen, meyli ol kanday yeri memleket bolsun, kez gelgen memleketpen terezesi teng derecede özara kurmet etken jene özara temlik degizinde gana katnas ornatamız. Osuganga deyin Nazarbayev pen Tokayevtin kol koygan şeşimder, sırt kesimderinin barlığında nemese barlık halkaralık uyumdar bolsun. Eğer de Kazak memleketinin müddesine, Kazak halkının müddesine sahip olmaytın kesimlerin barlığın küşünden kaldıramız. Kazak müddesine, Kazak memleketinin müddesine ziyan tegizetin arkanday bu halkaralık uyumga müşe bolgan bolsa onun bärinin şeginip şıgu ıska sarladı. Sonunda birge bizden ustanımız en mağızdı osuğanga deyin bine Nazarbayev jüyesi kalıptastırgan, Tokayev jüyesi jalgastırıp oturgan Kazak tilin kakpaylau meselesi. Biz halktın koldau men, sizlerden koldarınız benin birlikke jetedin, koldaularınız benin birlikke jetedin bolsak eşkanday referendumsız, eşkanday talasqa, talqaga salmay oturup Kazak tilin жалгыз гана мемлекет тили этип бектемиз. Бүкүл салада казак тили менен жумуш тилинет. Казак тилин билүү ар салага, ар сала мамандарына, ар салада иштейтин азаматтарга миндет болуп табылат. Жана солай болу керек. Мемлекет тили өзүнүн тугуруна жалгыз өзү отуруу керек. Өткөнү бул мемлекет казак улуттук мемлекет. Kazakistan degen bu ulttuk memleket. Yani biz elde kaşan 70%'dan asıp oturmuz. Onu Nazarbayev birisi 68, birisi 63 deyip jasırıp otur. Biz 70%'dan asıkanımız ol. Anık. Eşkane talaş yürümeydi. Biz özümüzdün memleketlilimizde öz dengeyine kötürüp, öz tuğunda konduramız desek, buğan bizdün öz işimizdegi, Kazakistan işindegi türlü diasporalarda tipte halkara adam kutan korga uyumdar bolsun, baska uyumdar bolsun, hiç kimde karşı bola almaydı. Karşı boluğa tiste yemez, tiste de yemez. Sebebi biz, ol bizden kukuğumuz. Osuğanga deyin, aline bizden işimizdegi baska ulttar, baska diasporalar Kazak tiline karşı bolması yedi. Bırak, tağda sol Nazarbayev'tin kıytırkı sayısatı, osu bizden işimizdegi türlü diasporalarda, türlü ulut vakillerin әді қазақ қана түрде бір-біріне айдап салу, қайрап салу саясатын жүргізіп отырды. Соның кесірінен зардап шеккен тек қана қазақ халқы емес, басқа халықтар да зардап шекті. Мысалы, кезінде баяғыда Малаводнида болған жағдай, Шымкент жақта болған жағдай, қазақ пен тәжіктердің арасындағы, қазақ пен чеченнің арасындағы Малаводнида айтып отырмын. Өткенде жақында ғана болған, былтыр қыста болған жаңағы Қордайдағы жағдай. Kazaklar mı dünyanın arasında? Şirketi olan cagda Kazak halkı mı Uygur halkının arasında olan cagda Uygur diasporası. Olsun barlığı da olsun bizim işimizde diasporaların bir biçimde kalamaydığından neyimiz? Bizim işimizde neyimiz Kazak halkının başka ülkelerde cik kurgunun neyimiz? Bunun barlığı da bizim Javuz Şirgen Cüyü'nün özlerinin birliğini saklayıp kalıp için bir ұлтты bir ұлтқа bir диаспораны екінші диаспораға айдап салу арқылы өздеріне қарай бағытталып отырған халықтың ашу ызасын басқа жаққа қарай бұру. Сол арқылы алдымен қазақ халқын жек көрсету. Және қазақ халқына басқа диаспораларды жек көрсету саясаты болды. Ал енді осыны түсінгендер түсінді, түсінбегендер бұл мәселені ұлттарға қайшылық деп түсінді. Бұл ұлттарға қайшылық емес. Бұл қолдан ұйымдастырылған біздің биліктің қитырқылығы, зымияндығы. Ал енді қазақ тілін мемлекеттілік қылатын болсақ, осы біздің мемлекетімізде жасап жатқан басқа диаспоралар, басқа ұлттардың бірде-бір қарсы болады деп ойламаймын. Қарсы болмайды ешкімде. Тек біз әділетті, демократиялы қоғам құрып, бүкіл ұлттардың құқығы шын мәнінде заң бойынша қорғалатын. Заң алдында бәрі тең. Егер де қазақ пенен басқа ұлт төбелесіп қалатын болса,
Zan boyunca kimdiki kate, kim zan buzdu, sol jazalasın. Kazak zan bulsa kazak jazlau kerek, al başka ulus zan bulsa onu jazlau kerek. Zan barlığında da adil bolu kerek. Osunday jağdayda bizdin işimizdegi başka ulus vekilderdi bizdin jürgizgen sayasatımızdı koldayına men senimdimin. Tek kana olarga osu men kazak halkına bolsun, elimizde ömür sürüp jatkan başka ulus vekilderine bolsun, adil, beybit, tınış koğam kerek. Sonda koğam ornatalsak, adil koğam ornatalsak, tınıştık ornatalsak, başka ulttar, elimizde ömür sürüp jatkan başka ulttar, bizdin memleketlik sayasatımızga bolsun, başka jürgizip otorgan sayasatımızga bolsun, eş karşı bolmaydı jäne bizdi koldaydı dep senemin. Sonumen birge bizdin osu partiyaga tirkelüü meselesinde biz ötkende jayladık Telegram bot arkalı tirkelüüge bolat dep. Köptegen adamdar tirkelip jatır, kebireler telefonunu jattık bilmegendigi üçin bolsa kerek tirkele almay jatır. Оған біздің операторларымыз арналы ролик дайындап жатыр, видео ролик. Біздің Атажұрт партиясына қалай тіркелуді үйрететін қысқаша ролик болады. Осы мен сөйлеп болғаннан кейін сөзімнің соңында сол роликті қоса жариялайды. Ал бізге тіркеліп мүше болғысы келіп бізді қолдап отырған азаматтар, осы күнге дейін тіркеле алмай отырсаңыздар, сол қысқаша роликті көргеннен кейін тіркеле аласыздар деп ойлаймын. Bizim Atajut Partiyası nağız Kazak'tın kamın oylağın, adaletli qoğam kurulu maksat etken partiya. Osıganğa deyin talay partiyalar boldu, tirkelgisi kelgen. Onun içinde Kazak'tın kamın oylaytın partiyalar tirkelgen jok. Olardı birisi ekstremist edi, birisi baska jala japtı, tirkelgen jok. Kazak'tın kamın oylaytın birde bir partiya tirkelgen jok. Al endi tirkelip jatkanlardın barlığı derlikteyi осы биліктің өзінің қуыршақтары. Олар билікке тек сайлау жүргізу кезінде, немесе депутаттар сайлау кезінде осы бәсеке болды дегізіп, өтірік сол өздері қолдан жасаған партиялардан бір өтірік оппозиция немесе өтірік депутатқа кандидаттарды ұсынады дағы халыққа, еліміз халқына немесе халықаралық қауымдастыққа міне бізде осындай сайлау жүрді, немесе депутаттар сайлауы немесе президент сайлауы міне өтті деп көрсету үшін ғана ұстап отырған фейк партиялар тіркелді. Нағыз халықтың қамын ойлайтын партия тіркелген жоқ. Енді біз талай жылдан бері халықаралық адам құқықтарын қорғаушы ұйым ретінде танылғанбыз. Ал бізді әлем мойындаған ұйымбыз. Ал енді біз партия боламыз деп отырмыз. Біз сол халықаралық заңдарға, адам құқықтарын қорғау заңдарына негізделе отырып жұмыс істеген болатынбыз. Бұдан кейінде түрлі заңдарға, түрлі халықаралық өлшемдерге негізделіп жұмыстарымызды жүргіземіз. Бізге басқаларға жала жапқан сияқты экстремист, террорист немесе басқа деп жала жаба алмайды. Бізге бағдарламаларымызды, біздің ұстанымдарымызды қолдап, бізге мүше болып отырған азаматтар, егер де мүше болып қалатын болсам кейін заң жағынан қозғау түсіп, осындай болар мекен деп алаңдамай қойыңыздар. Бізді және бізге тіркелгеніңіз үшін сізді де экстремист террорист дей алмайды. Бізге ондай жала жаба алмайды. Өйткені бізді бүкіл әлем террорист емес, экстремист емес екенімізді біледі. Сондықтан қорықпай бізге тізімдере беріңіздер. Және егер де қандай да бір азамат бізге тіркелгені үшін немесе тіркелем деп әрекеттенгені үшін биліктен, полициядан немесе ұлттық қауіпсіздік қысым көретін болсаңыздар, дереу бізге хабарласыңыздар. Біз сіздердің құқықтарыңызды қорғауға дайынбыз. Біз сіздерменен осы бізге мүше болған және мүше болғалы отырған адамдардың қолдауы арқылы біз өзіміздің жоспарларымызды іске асыра аламыз. Яғни осы қазақ мемлекетін демократиялық жолға бастаймыз. Біз соған сенімдіміз, біздің қолымыздан келеді. Және де біз оны өз әрекетімізбен осы күнге дейін де істеп келдік, біз халық үшін жұмыс істейтінімізді көрсеттік, бұдан кейін де осы халыққа жұмыс істеу жолымыздан таймаймыз. Бізді қолдаңыздар, бізге мүше болыңыздар.
Biz sizler Atajurt Partiyası menin Demokratiyaga damıgan Kazakstan'a jet alasızlar. Biz barlığımız birlikte ülken jeñiske jetemiz. Mana memleketimizde Kazak memleketinin dünyadagı damıgan demokratiyalı azat jäne bakıttı memleket korup çıga alamız. Bizdin jäne sizlerdin sizler bolup birgetin bolsak bizdin kolumuzdan bol keledi. Jäne bizdin aytıp otırganımız Nazarbayevtin aytıp otırganı bayağıdagı sıyakta jatkızıp koyup ağızlarına tamak salamın köyitten asır jibirem degen ötürk wade emes. Biz üytpeymiz. Biz halkpen birge isteyimiz. Halkpen birge jetemiz soğan. Tek gana biz emes. Ol bir. Ekinşiden nak şın mändegi zaŋ üstemdik etken qoğam oratatın bolsaq jäne biz özimizdin ekonomikamız benen ruhaniyatımızdı qatar ürküdetitin bolsaq sonda gana bizdin bağımız janadı. Sonda gana biz ülkündeyimiz bizdin mına baytaq dalamızdagı baylıq bayandı bolıp özimizge buyuradı. Al Nazarbayev aytqan sıyaqta tek gana baytıp jirim, tek gana baytıp jirim, süt jirim, büt jirim, jarılqayım dedi. Bırak ne boldı? Ruhani jaqta ustağan joq. Yağni tildi bizdin ulttık erekşeligimizdi kürmet etken joq. Bos vadeni berdi de ol iske asqan joq. Soqtan bizdin negizgi ustanımımız ekonomikalık bağıtta da jäne ruhani bağıtta da teng ustauımız kerek. Sonda gana bizdin tävelsizligimiz bayanda boladı. Sonda gana biz ülken degen damıgan şın mändegi demokratiyalı elge jete alamız. Küçtü memleket bolup kalıptasa alamız. Bizdi koldaŋızdar. Biz barlığımız birlikte jeñiske jetemiz. Aman bolıŋızdar. Assalamu aleyküm kazak eli. Atajurt partiyasının müşü bolu üşün eñ aldımen bizim YouTube kanaldagı Nağız Atajurt'un YouTube kanalı sondagı mına videonun tömün jağında mına komentari jazılatın jerde bassaŋız mında Atajurt'un çegilip koyğan komentari bar. Sonda kiresi, sonda mında astında siltime tur, bottun siltimesi Telegram bottun. Sonu basasız. Sosun kez kelgen birini açasız. Google arkalı açatın bolsaŋız Telegram açılat. Eğer sizde Telegram bolmasa Telegram'da skaçayt etip alasız Play Market arkalı. Одан кейін ботқа кіресіз, өз автомат кіреді қазір. Міне. Ал сосын Атажұрт партиясының міне астында начать деп тұр. Ағылшынша старт деп шығып тұрады кейбір телефондарда. Соны басасыз. Сосын міне сұрақтар шығады. Сәлеметсіз бе? Атажұрт партиясының чатына қош келдіңіз. Партияға мүше болу үшін тіркелу батырмасын басыңыз. Бұрын өтініш тапсырған болсаңыз, өтінішті тексеру батырмасын басасыз дейді. Сіз тіркелу үшін сол жағын басасыз, жоғарыда жазылған дағдай. Тіркелуді басамыз. Одан кейін толық аты жөніңіз. Мен қазір өзім толық аты жөнімді жазам. Жіберем. Бұл аты жөнді құжаттағы удостоверениені жеке куәліктегі ат бойынша жазу керек. Сосын ин нөмірі жазу керек. Ин нөмірді жібердім. Байланыс телефоныңыз дейді. Тұрақты күнделікті байланысатын өзіңіздің жеке нөміріңізді жазасыз. Мысалы мен мында нөмірімді жазам. Оны да жіберем. Сосын рахмет Атажұрт партиясына тіркелу үшін өзіңіздің төлік құжатыңыздың фотосуретін жіберіңіз дейді. Мен қазір міне оны жіберу үшін міне жоғары сол жағында мына жазу жазатын жердің сол жағында түйрегіштің суреті тұр. Соны басасыз, жеке куәлікті жіберемін. Болды. Сосын міне рахмет. Енді өзіңіздің еркіңізбен Атажұрт партиясына мүше болуға дайын екендігіңіз туралы видеомен өтініш жіберіңіз. Видеода толық аты жөніңіз, қайсы өңірден басқа партияға мүшелік етпейтіндігіңізді айтыңыз дейді. Сол үшін
мына тагы сол түйүрөгүчтү басасыз. Сосын сол жагында мына кап карап турган видеону басасыз. Мына видеого ауыстырасыз мына жерде. Сосын экранды өзүңүзгө каратып аласыз. Мен Калмырак Жанулу, Казакстан Республикасынын азаматымын, Алматы облусунун тургунумун. Мен Атажырт партиясына мүшө болгум келеди. Болду. Сосын мына туура белгисин басасыз. Мына жогоруда жиберүү деген көк кнопканы басасыз. Болду, видео жиберилет. Чамалы убакыт алат. Видеону жиберип болгон соң тагы хабарлама келет. Куттуктайбыз. Сиз Атажырт партиясына мүшө иретинде кабылдандыңыз. Кошумча акпарат алуу үчүн силтемеге өтүңүз дейт. Мында сол чаткагы Атажырттын чатына киресиз. Болду, осу гана.